Алматы облысында бүтін бір саяжай ауыз сусыз қалуы мүмкін. Себебі мыңнан астам тұрғынды тіршілік нәрмен қамтамасыз етіп отырған су мұнарасын апаратын жол жабылмақ. Ал су ұңғымасы Алматы үлкен айналма жолдың бойында орналасқан. Тұрғындар 30 жыл бұрын бұл өз қаражатына салған қондырғы бұзылса, оны қазып жөндеуге ауыр техника кіре алмай қалады деп қауіптенеді. Сондықтан автокөлік дәлізін салып жатқан жауаптылардан техника сиятын кішкентай жол қалдыруды сұрап отыр. Мыңнан астам тұрғынды ауыз сумен қамтамасыз етіп отырған су мұнарасы 30 жыл бұрын салынған. Тереңдігі 156 метрлік ұңғыма жиі бұзылады екен. Алайда мына жалғыз жол жабылса, істен шыққан қондырғыға ауыр техника кіре алмай, тұрғындар тіршілік нәрінсіз қаламыз ба деп қорқады. Қарасай ауданына қарасты Әсел саяжайының жұрты үлкен Алматы айналма жолының кесірінен жалғыз су торабын жөндей алмай тығырыққа тірелеміз деп үнжір қас түсті. Үйткені аталған жолға тротуар мен арық жүйесі салынады деп жоспарланған. Бір күні мынау насос жамып кетсе, ол 150 метр тереңдікте құбырдың ішінде жатыр мысалы. Демонтаж өте қиын процесс. Үлкен кран керек. 25 метрден кем болмау керек стреласы. Оны көтереді, бөлшектеп алады. Кран болмаса, оны ешқандай жөндейтін мүмкіндік болмайды. Талап ететіміз бізге осы жолды жасау. Чтоб спецтехника кіретіндей, ешқандай бөгет болмайтындай. Биіктігі 12 метрлік мұнараның тура жанында тұратын Асқар Мадияровта жол жабылса, өрт сөндірушілер мен жедел жәрдем қызметі де кіріп шыға алмай қиналамыз деп наразы. Маған жол керек. Скорый кіре алмады. Бакаттың представителдері көрді. Скорый кіре алмады, балам ауырып отқан. Адам құсап айттым, түсіндірдім, мен скорый кіре алмай тұр десе, мен не істеп аламын дейді. Олар заң бойынша 6 метрлік доступ жасау керек еді. Бакаттың басшысы келгенде мен адам құсап жолды сұраған кезінде ол айтты, мен керек болса дедім, мына жердің бәрін қазып тастап кетсе саған жол жоқ деді. Нақты сөзі сондай болды. Не істеп аласың деп отырды ол. Үлкен айналма жолдың құрылысы басталғалы бұл елді мекен тұрғындарының берекесі қашқан. Жолдың бойындағы жалғыз аялдаманы алысқа көшіргені де көпшіліктің ашуын туғызды. Аялдама болған мына жерде, міне мына бұрышта, соны алып тастады. Енді міне 1 сентябрь күні сабақ басталады. Немерелердің бәрі қалада оқиды. Енді қаяқтан отырады енді олар. Өте қиын жағдай болып жатыр. Ана жаққа төмен түсуіміз керек, ана новостройкаға, бір екі остановка. Ана жаққа, Райымбек жаққа. Сол жерден бұрылып атыр автобустар. Айта кетейік, құны 180 миллиард теңгеге бағаланған айналма жолдың құрылысы 5 жыл бұрын басталған. Бетоннан құйылатын тас жол Алматының солтүстік аумағын түгел айналып, Алматы облысының Талғар, Іле, Қарасай аудандарын басып өтеді. Ұзындығы 66 шақырымға созылатын автокөлік дәлізі 2024 жылы аяқталады деп жоспарланған. Әкімдіктегілер жауапты комитеттің өкілдерімен ақылдасып, өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмайтын шешім шығаруға тырысамыз деп сендірді. Қазіргі таңда сол мәселені шешуге бакат басшыларымен жұмыстар жүргізілуде. Екі мәселенің біреуі кольцо бакатқа кіруге, бакаттың кольцоға кіруге. И жағы үйіне екінші жол бар. Екінші жол мәселесі ол кісілердің мысалы... Су мұнарасына апарады, суға баратын жол, и екі үй бар. Сол мәселе. Аталған жобаға жауаптылар су мұнарасына апаратын жол жабылмайтын мәлімдеді. Тіпті ені 3 метр, ұзындығы 50 метрлік жолға асфальт төселетінін де айтты. Сондықтан тұрғындарға әзір байбалам салып, шу шығаруға ешқандай негіз жоқ деп отыр. Сымбат Ғалымбекұлы, Фарид Якупов, КТК, Алматы облысы.